Полиция мен прокурорды жарақаттап артынан өзін атып өлтірген Өмірбек Жампозовқа қатысты процеске мемлекеттік айыптаушы бас прокуратурадан шақыртылуы мүмкін. Бүгін марқұмның туыстары мен адвокаты судьядан жараланған прокурордың орнына тағайындалған мемлекеттік айыптаушыны ауыстыруды талап етті. Что мешало прокуратуре выяснить? Прокурорды ауыстыруын сұрадық. Өйткені мемлекеттік айыптаушы сот процесі жүріп жатқанда заң бұзушылықтарға жол берді. Оның үстіне тергеу жүргізген бүкіл облыс прокуратурасына сенім жоқ. Ал прокурор Айымгүл Жаманбалина өзін ауыстыруға ешқандай негіз жоқ екенін айтып, өтінішті қабылдамауды сұрады. Кеңес байтқан судья Жампозовтардың өтініштерін қанағаттандырған жоқ. Мемлекеттік айыптаушы орнында қалды. Естеріңізге салсақ, Асылжан марқұм әкесі Өмірбек Жампозов ісін жалғастыруды сұраған болатын. Сотта қалайда әкесінің кінәсі екенін дәлелдеп шықпақ. Ал Өмірбек Жампозов қазсушарды басқарып тұрған кезінде су торабын жөндеуге бөлінген 620 миллион теңгені сыбайластарымен жымқырды деп айыпталған еді. Марқұмның қарамағында істеген 5 қызметкер де сот алдында жауап беріп жатыр.